Барлықтарыңыз білетін қазақтың ютубері Қазақша читпен ойнай ма? Және ойнаса қандай читпен ойнайды? Соны бүгінгі видеода айтатын боламыз. Ема просто. Еба! Түсетін кезіміз де келіп жетті екен біздің. Біз, короче, Clock Tower'ге түсеміз, өйткені осы жаққа адам көп түседі деген үміттемін. О, қасымда бір ақ адам келе жатыр екен. Оны енді оттяжкамен цик-цик спать деп жібереміз ғой. Бұны немен өлтіреміз? Бұл қара күшпен өлтірейін десем, кулак жоқ қолымда. Мастер ғой мынау. Басына кетті бірақ. Ей, таны. Еркек болсаң шық. Уже екінші 45 кетті. Базар жоқ. Мына чит деген мощный ғой чё-то. Бейшара сасып жатыр ғой ана. Ема просто. Байқұсты глокпен қуып жүрмін ғой. Жестко, жестко прям. Адам зәресін алды ғой. Так, дубль 2. Осы жолы топ 1 алуға тырысамыз енді. Бүкіл оттяжканың потенциалдарын көрсетіп жіберейік. Бұл да библиотекаға түсіп жатыр екен. Чё-то киім апасын сияқты ғой мына баланы. Ана сары лутқа түсіп жатыр. Мен неқта мынау Максим ба, мынаның аты еді, Магдис па. Осы мен ақ айырамын. Мен оружие таңдамаймын, бауырым. Атса беремін, не берсең. Қолыңда Максим болса да дым істей алмайсың ғой, маған қарсы ше бар ғой. Маған ондай зажимать ететін оружиелер қорқынышты емес еді ғой. Еба, терезеге жатуға бола ма не? Терезеге жатуға бола ма не? Да, ну, бак тауып тастағансың ғой. А, шака, наратасың ба? Хи-хи-хи-хи. Хи-хи-хи-хи-хи. Ешек. Ешек. А! Талдың артына тығыламын. Ешқашан андай забордың арты тұрса, бірақ тал тұрса, забордың арты тұрса, тал тұрса. Не дедім? Хе-хе-хе. Мен читіме қарсы ойнай алмайды қасқалар. Опа, түстің бе? Мә, мынау болмайды, мынау қате. Генетический қате. Еба! Еба! Чё за тяжко? Еба просто. Өзім күткен жоқпын. Прям бірақ сезімше кететін ше. Ема, мынау жестко, жестко, жестко. О, наконец-то. Ой. Кім бастық мұнда? Идеясың миды қозғаған. Ой, кетіп қалды. Опа. Тағы бір. Мынау не? Кіл боттар? Бәсе неге бүкіл адам тірі десем? Кіл боттар түскен ба не? Кім бастық мұнда? Идеясың миды қозғаған. Басқа әнсің ешкім жаз... Короче, өлең айтпай қояйын мен. А. Мен видеомды бұзғыларың келіп тұр ма не, ай, братишкалер? Айтыңдаршы соны маған. Красныйдың дәл қақ ортасында келе жатырмын. Как будто папам красный, как будто красный зауыттың бастығы сияқты. Ой, то есть красный зонаның бастығы сияқты. Боттарды әлсіретіп тастапты ғой, баяғыда дейтін көтіңді айыратын еді. То есть бір жеріңді айыратын еді. Тең бүгін ертең, бүгін ертең. Наконец-то! Әлде бот па? Ой, қош. Боттар надоел уже. Адам көрсем қуанатын болдым ғой, кәдімгі нагадка демен. Ей! Go and drop another track, development. Please get out my way.